Монголияға мемлекеттік сапармен барған Қасым Жомарт Тоқаевты Ухнагин Хорел Сух салтанатты түрде қарсы алды. Үкімет үй алдында құрмет қарауылы және сауыт киген салт атты монгол жауынгерлері сап түзеді. Мемлекет басшылары бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырып, Тоқаев құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Сапар барысында қос президент жоғары деңгейдегі келіссөздер өткізіп, бірқатар маңызды құжаттарға қол қояды деп жоспарланған. Сондай-ақ мемлекет басшысы Монголияның ұлы мемлекеттік хуралының төрағасы және премьер-министрімен кездеседі. Қазақстандықтар үшін өмірлік маңызы бар препараттар мен антиретровирустық вакциналар көптеп сатып алынады. Мұндай мүмкіндікке Денсаулық сақтау министрлігі Копенгагендегі ЮНИСЕФ сатып алу орталығына барған кездегі келісім аясында қол жеткізіп отыр. Бұл серіктестік дәрілік заттарды оңтайлы мерзімде жеткізуге, бюджет қаржысын үнемдеуге, науқастарды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге жол ашады. Былтыр халықаралық ұйыммен ықпалдастық аясында 7 түрлі препарат сатып алынған. Сол кезде шамамен 1 миллиард 67 миллион теңгедей қаржы үнемделіпті. Жыл басынан бері жол құрылысын жоспарлап асфальт төсегендердің үстінен 24 қылмыстық іс қозғалды. Олар қаржыны мақсатты жұмсамаған. Антикордағылар тақтайдай тегіс жол салу үшін сметалық құжатынан бастап тендер ойнатуға дейін жемқорлық жайлағанын айтып отыр. Осы ретте соңғы 5 жылда салаға 6 триллион теңге бөлінсе де халық тарапынан шағым көп. Тек биылдың өзінде 20 мыңнан астам арыз түсіпті. Цифрландырудың жеткіліксіздігі де проблеманы ушықтырып отырған көрінеді. Соңғы 10 жылда ақпараттық жүйелерді дамытуға 16 миллиард теңге бөлінгенмен жол цифрлық картасы әлі әзірленбеген. Сондықтан антикор саладағы жемқорлық тәуекелдерін жою бойынша 90-нан астам ұсыныс дайындаған. Бұдан былай жол ережесін бұзған қазақстандық жүргізушілер үшін сақтандыру полисі қымбаттайды, ал тәртіпке бағынғандарға жеңілдіктер беріледі. Елде көлікті сақтандырудың жаңа ережелері енгізіліп жатыр. Ол үшін бонус-малус жүйесі жаңартылып, жол тәртібін бұзғандарды автоматты түрде анықтап отырады. Кейін жолда жүгенсіз кеткендерге сақтандыру құнын арттырады. Бұл жаңашылдық жол апаты мен жазатайым оқиғаларды азайту үшін қолға алынып отыр. Флай Арстан орын жоқ деп рейске отырғызбаған жасөспірімге 5 миллион теңге моральдық өтемақы төлейтін болды. Әуе компания Ақштан Астана арқылы Оралға ұшып бара жатқан егіз қыздардың бірін рейске тіркеп, екіншісіне орын таппай Елорда әуежайында қалдырып кеткен еді. Оны Флай 188 адамдық борттың 180 орынға ауыстырылғанымен түсіндірген. Ол аздай оқушы қыздың өзіне ғана қонақ үй ұсынып, анасы көмекке шақырған туысқанын жанына жатқызуға келіспеген. Зеренің отбасы Флай Арстанның әрекеті ақылға қонымсыз екенін сотта дәлелдеп шықты. Қызылордалық салық қызметкерлері 27 мың кәсіпкерді негізсіз тексермек болған. Бұл тексеріс арқылы төлем шарттарда көрсетілмеген акциздік өнімдердің заңсыз айналымын анықтағысы келіпті. Алайда мұндай шешім шығарған жауаптылар жауапкершілікке тартылды. Қазір қалалық прокуратура бұл негізсіз құжаттың күшін жойды. Өңірде кәсіпкерлер мен инвесторлардың шағымдарын дереу қарау мақсатында фронт-офис құрылып, тәулік бойы мобильдік топ жұмыс істеп отырған көрінеді. Елдегі қаржы пирамидалары бір жылда қазақстандықтардың 20 миллиард теңгесін қаққан, әзірге оның 13 миллиарды ғана қайтарылды. Мұндай ақпаратты қаржылық мониторинг агенттігі беріп отыр. Адамдарды жарнамамен арбап, алдап тіркеген 53 адам істі болып, 35-іне сот үкім шығарып қойған. Олар 2 жылдан 9 жылға дейінгі мерзімге сотталыпты. Бүгінде қаржы пирамидаларының белгілері бар 11 мыңдай сайт пен сілтеме бұғаттауға жіберілген. WhatsApp, Telegram, Instagram бойынша 300-ге жуық чат жабылған. Бұл 2 миллионнан астам әлеуетті салымшының қаржылық шығындарының алдын алуға мүмкіндік беріпті. Азаматтарға арналған үкімет корпорациясы халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы функцияның бір бөлігін кәсіпкерлерге береді. Компания мемлекеттік қызметті атқаратын серіктестерге іздеу жариялады. Ол үшін азаматтарға арналған үкімет мекемесімен келісімшарт жасау қажет. Серіктестерге жұмыстың 3 форматы ұсынылады. Біріншіден мемлекеттік корпорация атынан қызмет көрсете алады. Екіншіден халыққа қызмет көрсету орталықтарын өздеріне құруға мүмкіндік береді. Үшіншіден халыққа қызмет көрсету орталықтары сенімгерлік басқаруға өткізілуі мүмкін. Қатысушылар мемлекеттік корпорацияның ресми сайтындағы анкетаны толтыру керек. Өтініштер 8 қарашаға дейін қабылданады. Шымкентте көпбалалы ана мемлекет қаражатын жымқырған үшін сотталды. Ол балабақшада есепші бола жүріп, коммуналдық төлемдерге артық ақша бөліп отырған. Осылайша 5 баланың анасы өз шотына 15 миллион теңгеден астам қаржы аударып алыпты. Мемлекетке аса ірі мөлшерде залал келтірген оның кінәсі сотта толық дәлелденген. Әйелдің қызметін асыра пайдаланып, бөтеннің мүлкін иеленіп алған үшін 2 жылға сотталды. Енді ол жазасын темір тордың ар жағында өтейді.
Грузия астанасы Тбилисиде мыңдаған адам көшеге шықты. Жиналғандар елде өткен парламенттік сайлау нәтижесімен келіспейтіндігін ашық көрсетуде. Грузияның парламенті ғимаратын қоршап алған жұрт сайлауды қайта өткізуді талап етіп отыр. Өткен демалыстарда болған саяси додада билік басындағы грузин арманы партиясы жеңіске жеткен. Алайда ел президенті Саломе Зурабишвили бұл нәтижеге қарсы шығып, оны мойындамайтынын мәлімдеді. Мемлекет басшысы бас партия дауыс нәтижесін бұрмалады деп айыптап отыр. Сол үшін парламентке байкот жариялап, отандастарын наразылық шеруіне шығуға үндеді. Еске салсақ, саяси додағы барлығы 18 партия, 3,5 миллионнан астам сайлаушы және 1700 байқаушы қатысқан. Нәтижесінде 54,8% дауыспен Грузия арманы басым түскен. Алайда оппозиция бұған наразы. Осыған орай Еуроодақ пен ақш билігі Грузияда өткен сайлау процесін жедел түрде тергеуге шақырды. Израиль Біріккен ұлттар ұйымына қарасты БАПОР қызметіне тыйым салды. Ел парламенті арнайы заң жобасын қабылдады. Бұл бастамаға бірден 92 депутат қолдау білдірген. Енді таяу шығыстағы палестиналық босқындарға көмек көрсету агенттігі өңірдегі өз қызметін тоқтатады. Шектеу келер жылдан бастап өз күшіне енеді. БАПОР Израильдің бұл әрекетін сынға алып, аймақтағы гуманитарлық ахуалдың одан бетер ушығатынын мәлімдеді. Алайда еврей билігінің өз пайымы бар. Олар Біріккен ұлттар ұйымының жүздеген қызметкері Хамас содырларымен байланысты екенін алға тартқан. Бұдан бөлек радикалды топтың әскери мүлкі агенттік ғимаратының жанында не астында жасырынған деп топшылайды. Сондай ақ ұйымның қамқорлығындағы оқу орындары Израильге деген өшпенділік пен террорды күттейді деген айып тағуда. НАТО Солтүстік Кореяның Ресейді қолдауға әскер жібергенін растады. Бұл туралы кеше ұйымның бас хатшысы Марк Рютте хабарлады. Оның айтуынша Пхеньяннан келген қарулы күш Ресей мен Украина шекарасындағы Курск облысына жөнелтілген. Марк Рютте Путиннің бұл қадамын үмітсіздік деп бағалап, соғыс елді ауыр жағдайға алып келгенін мәлімдеді. Сондай-ақ 1000 күннен асқан шайқаста Ресей тарапы 600 мыңға жуық сарбазынан айырылғанын жеткізді. The deployment of North Korean troops represents one a significant escalation in the DPRK's ongoing involvement in Russia's illegal war. Two, yet another breach of UN Security Council resolutions. And three, a dangerous expansion of Russia's war. NATO calls on Russia and the DPRK to cease these actions immediately. Ағы басшысы Джо Байден президенттік сайлауда мерзімінен бұрын дауыс берді. АқШ президенті өз таңдауын Делавер штатында жасады. Мұнда саяси науқан 26 қазан күні басталған болатын. АқШ-тағы 6-шы президенттік сайлау 5-шы қарашада өтеді. Алайда бүгінге дейін ел аумағы бойынша 43 миллионнан аса азамат мерзімінен бұрын дауыс беріп үлгерген. Қазір президенттікке басты үміткер Камала Харрис пен Дональд Трамп арасында қызу тартыс жүріп жатыр. Екеуі де сайлауға дейін ел аралап өз бағдарламаларын таныстыруда. Облыстық ауруханада көз жұмған шығыс қазақстандықтың ағзалары 4 адамның өмірін сақтап қалды. 39 жастағы донордың жүрегі, өкпесі мен екі бүйрегі туыстарының келісімімен берілген. Нәтижесінде марқұм 45, 62, 58 және 11 жастағы науқасқа екінші өмір сыйлады. Денсаулық сақтау министрлігінің транспланттауды үйлестіру республикалық орталығында 4080 пациент кезекте тұрған көрінеді. Мекеменің дерегі бойынша былтыр қайтыс болған 7 донордан 19 ағза алынған, ал биыл 6 донордан 23 ағза транспланттауды.